Черкесктен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бәлі радио тыңдаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі микрофонның алдында Алимат Матакаева. Баслаймыз бізде республикада деген радио беруімізді. Тілі йоқтың елі йоқ, елі йоқтың ері йоқ, ері йоқтың қаны йоқ, қаны йоқтың яны йоқ. Бұ дөрт сыдыра арқалы суын Имамалилы Капаевтың яшау йолын белгілеме болады. Қараша Шеркеш Республикасының халқ язушысы, Дағыстанның маданиятының ат қазанған құлықшысы суын Имамалилы Капаевты бүгінгі күнде Ноғай адабиятының классигі деп белгілейділер. Салой яшауын айтулы ердесіміз, Ноғай тілін сақлауға оның ярасықлығын мен байлығын өнері арқалы көрсетуге бағысылған. Бұл республикамыздың ямағатшылығы ер жүзінде яшайтаған Ноғай халқы Суын Капаевтың 95 жылдық мерекесін белгілейді. Язушының яратушылығына аталған кезулікешілік Ноғай районында да озды. Бүкін Әділ Халқ ауылының маданият үйінде сыйлы язушы мен шайыр Суын Капаевтың сөздері ер болып заңырадылар. Біздің тілімізден бай тілдер аз орында дүниеде деп өкінішке тілімізбен қолдана алмаймыз. Ол күнде Суын Имамалиевич, ол біздің литературадың классигі. Анадай не классик, анау советский заманда классик. Советский литературадың классигі. Ол айтатан біз өш айтаман. 70 жылын, 80 жылын советский власт тұрды. Соның ішінде тұрған арасында қайғадыр түрлі өнесілер болған, қайғадыр не болған Суын Имамалиевичтің прозасында да, поэзиясында да, бүтір ерде де терге болғандар да бар. Өкінішке сөйле тілді көп аңламайдылар. Егерде яқтап айтылған неткен заманда икон немен айтадылар, нетіп Ноғайдың аңы да өйтілетір, сөздің аңы да өйтілетір. Үйде көп сөйлемейір, аталарыңыз ба, ағаларыңыз ба, Ноғайша сөйлейтін қарыншыңыз балар. Міне бұны былайды бір ару ерлады, бұны Сабантойды ерлады. Біз міне биыл, 40 жыл ойлақ Сабантойды еткеніміз, сол ет басағанымыз. Сол заманда Мешітпен бірге, Нағайлықпен бірге, Суын Капаев бірге келедір, міне сөйлеуге кішкей сәйтің асында клубқа. Сол жерде, сол жерді шығарып, ұрысты сол еткелерін. Черкесскеде бір ару, дом радиода бұпаман болуды дәрі бір ару, саяқ аз қыз, ей Сабантой, Сабантой, ата-атанан алған той деп, сол ерді ерлап, ол бізді икон ең болғын әдіндесі. 1927 жылда Еркене орталында туған Суын Капаев Ноғай адабиятына ем соның санында республикамыздың әлі қыралымыздың мүлет адабиятына икон үлісін кіргізген. Ставропольдің өкіметлік институтының тарих-филология бөлігін бітірген Суын Капаевтың бірінші шығармалары 1948 жылда баспаланып баслайдылар. Соңынан алып ол 50 жылдың бойында адабиятта әрекет шегеді. Не Арузады театрынау біздің икон районымыз, нағы икон. Неді бізге көрістіп өсіп келе атаған балаларға, мына бізде сондай шайырлер, бізде язушылар сондай барды, біз өзімді сақылап білмесек, біздің сөмірілі сақылақты. Қайырға кіре берсеңді, мына бұл ғайданды, Ноғай тілімен сөйлік болып, көплерімізді қарлесекті, басқа елді бізді тіліміз, неміз өйтіліп, париатар сөзімізді өйтілайды. Бағаны айтты ғойды Валерий Сепевич, Ноғайдың тілінден бай, таза тілі бір мілетте де жоқ болар. Бізде болған өзіміздің немізде, историямызды алып қарасақ, немізде де бізікіндей бай біреуде де жоқ болар. Бар адам сақылап білмейді дейді, жоқ іздеп біледі дейді. Бар затымызды ойымайық сақылаңыз, бүгін бүгінгі күні разылығымызды айтамыз, оны біздің администрация, бағдай затыларын етіп, біздің сол бар адамларымыздың ұзын айына ойтпай, мынадай көрімдерімізге көрсетеді арамызға. 1955 жылдан алып язушы «Ленин Йолы» газетасында құлғатып баслайды. Мұнда ол Ноғай мүлет журналистикасының үрленуіне икон үлісін үргістеді. Радио, телевидение, газета Суын Имамалиұлы Капаевтың яшауының айырлығысыз кесегі болады. 1955 жылдан алып, 1959 жылға дейін 4 жыл ол біздің Ноғай газет, ол заманда «Ленин Йолы» деп аталған
бас редактор болып қолып өткен, ене со заманда да газетіміз, бізім Ноғай халқымыздың яшау ақында айтқан, со мене сөйледі сол заманда да Ноғай газетінің боршыларын еткен мене бас редакторымыз. Өзін мақалаларын язған, шығарған. Сон 1960 жылдан алып ол бізім Қарашай Шеркеш книга изданияда сонда құлық өткен, онда да Ноғай кітаплар шығарма, икон үлесін өткен, пенсияға шыққан дейін ол сонда құлық өткен. Сөйін Имамалиевич өзім халқын, бетін дөлеп туған ауылын, орақ елін бек сүйген. Онымен өзім шат, неге десе, телевидениеде құлық өткен заманда, сөйтіп бір мерекесі болғанда, мен Сөйін Имамалиевичмен бірге икон передача еткенде, мені соны өзім сезгемін. Міне, оператор біледі, бізден олай оралында деп төсті йоғарда кадр еткенек. Сөйін Имамалиевич деп сонда йоғарда ауылына қарап, ене сонда кадр еткен заманда, мен Сөйін Имамалиевичтің көзін көрдім. Ене со көзінде икон сүйу халқына, ауылына, Ноғай тіліне, Ноғай әдәбиятына. Сөйін Капаев қара сөзімен жазу мәнбіргесіне шайырлық пенде қаршегеді. Оның көплеген ятлаулары, хабарлары, повестлер, романлары, орыс тіліне, емде басқа тілерге көшірілгенлер, қыралдың көп мүлетлі оқушыларына игі белгілі. Айтпағы оның толқының толы тазасу деген шығармасы 6 кере баспаланған. Қайсы шығармасын алып қарасаң да, оның халқына, еліне, туған еріне үйкен сүйу сезіледі. Оларда халқ ауызлама яратушылығынан алған келбетлер сезіледілер. Ене сол затлар ақында Ноғай әдетлерін әйелде берік тұту ақында өзінің сөзінде Сөйін Капаевтың ұлы, белгілі язушы Иса Капаевты ескерді. Мы росли в семье, он никогда меня на руки не брал, никогда не хвалил. Даже по головке не гладил. И мы росли в этом, и как-то спокойно мы к этому относились. Очень спокойно. Видел я другие семьи, и как-то я осмелился и спросил у отца: «Отец, вот почему ты так делал?» Он на меня посмотрел неодобрительно. «Слушай, если я тебя буду хвалить, это считай, что я себя буду хвалить». Сөйін Капаевтың қалемінің астынан 30 кітап дүния көрген, онда романлар, повестер, ятлау үйінтіқлар. Оның көплеген кітаплары Москва қаласында баспаланып, Саулай Союздан жоғары белгілерге тиісті болғандар. Көплеген ятлаулары қанатланып, халқ арасында ерларға айланғандар. Сонымен біргесіне Капаев көшіруші болып та белгілі. Ол орыс әдебиетінің классиктерінің бір кесек шығармаларын Ноғай тіліне де көшіреді. Кешіліктің барысында Ноғай районының артистлері, өнерші коллективлері Елғанарға икон концерт программасын көрсеттілер. Ноғай ел федералық мүлет мәдениет автономиясының өр советінің тамадасы Валерий Казаков бар қатнасушыларға, үйғынлаушыларға мүсіреуін білдірді. Алла разы болсын, мен сау ол айтама мұна сосын мерекеді, мерекелі икон юрис көндеріне. Администрацияның, район администрациясының. Район образованиясының үйкөндеріне, айдамын учителларға. Оның басқа да айтқым келеді, мына интеллигенция. Биыл 95 жасына толы, мына Сөйін Имамалиевич 95 жасына толы. Сол себепті Саулай дүниеде Ноғайлар яшаған қайерде яшайды. Мына құры Россияда тұр. Тыста да, басқа қыралдарда да Сөйін Имамалиевичтің ерлары, Сөйін Имамалиевичтің жазған язулары, олар Саулайда аударылғандар. Қазақтардың тілінен аударылғандар, нелердің түрлі құралдардың тілдерінен қайсы болсын айтасың аударылғандар. Енді оның белгілі. Ол біздің мына Қарашай ва Черкесияды, сол мына Қарашай Черкесия және Қоған Ноғайларды Саулай дүнияға белгілетті. Біздің республикамызды белгілетті өзінің жазған жазуларын. Бүгінгі күнде мына бүгінгі көрдіңіз өзіңіз, Айдар Олозды балалар бірақ жырладылар, ойнадылар. Оның сөздеріне көп заттар көрсеттілер өздерінің өнерлерін. Сонан себепті Сөйін Имамалиевичтің еткен құлықлары енді өмірлердің көшерді білемін. Деген заманда біздің әдебиетіміз Евразия халқының себепті біздің қай заманнан бердің, мыңлаған жылдан бердің керек историямыз бек икон. Шалгизден басылап пайдамыздың несінен икон поэттарымызден Сөйін Имамалиевич мына 70 жылда ғана байнама айтқанымыз, мына 70-80 жылдың ішінде
советский литературады. Советский заманда, со замандағы ноғайны яшауын несін соны көрсткен. Ятлауларында да, рассказларында да, повестлерінде да, романда да, со советский яшауды, советский замандағы несін. Ол да бұны кететір, ол да тарих бөлетір. Енді сонын себепілі, ар бір босамақта, ар бір несінде, бір шкенлеге тоқтап, артына қарайды мүлетлер. Ну, сонда именно босамақтың бір, белгілі босамақтың бірісін Сүйін Иманович Қапаевтың произведениелері тұрады. Көтерілді бір қатты, көк езін
Узганимада Черкесте Милет Конах Сюрлига Дигенатпан Блимлендру Амалама Созда. Он Барсенда Сауле Кралдан Йилган Он Команда Ортах Шлагетте. Арбркат Насушида Юс Адит Юлларен Конах Алу Адит Лен Янландрума Байлансла Проект Леда Туришлер Алденда Курсит Пиге Амала Булда. Бо Амалама Донбас Юнлаушаса Рассиен Халкларн Ясеуха Ассамблея Сволада. Улрекит Лидагана Гермайлда Нартак Сойилларн Шинде Бргесек Маратлар Уйлар Яшауга Индрлигеннер. Узатаған кешіліктің етекшісі Дина Грамматикаполадың білдіруіне көре, сосында еліғысларының қатнасуғыларының барысында мүллет әдет еліғылары, қонақ алды әдетлері халқлар ара айқасуларға қаратылған сөздер көтерледілер. Сондай болып, мүллетлер ара маданет айқасыларды түзуде проектің мұратларының бірісі болады, деді ол. Қырылмыздың түрлі мүйісілерінен келген 30-дан артық яс адемлер төрешілерінің алғыларына әзірленген құлықлар ақында айттылар. Олардың санында мүллет асыларман байланысылы проектілер де бар еділер. Наш проект называется «Гастрономический навигатор». Мы создали приложение, которое позволяет заказывать пищу. Біз мүллет асыларды интернет арқалы алып болатаған приложение дойлам шығарғамыз. Басқалығы сол, аспан біргесіне сүйгенлер оның әзірлеу ерғыманы таныспа боляқлар, деді Ясалим Динара Гаргульцева. Граждан знакомиться с культурой и с кулинарными изысками представителей регионов России. Қараша Шеркеш Республикасына Маламада Озғару майданы етіп сайлағаннары босын ату. Қыралымыздың регионларының ішінде бізім гүртіміз еңде көп мүлдетілі гүртларының санына кіреді. Емінде қаратлатаған соралардың барысы республикамызға келеседілер деп санайдылар ұйғынлаушылар. Кроме главного организатора, ни один из 20 участников в Карачаево-Черкесии раньше никогда не был. Мұнда қатынаса таған адемлердің көбісі біздің дүртімізға бірінші кере келгеннер. Бүгін оларда ярасықлы ерлер мен әлемет адемлерімізбен таныспаға амалары бар. Сосында проектлер арқалы біз құралымызды біріктіреміз, ерлі халқлардың маданияты мен икон құралдың ерішілерін таныстырамыз, деді Карачаево-Черкесия Республикасының маданият министрі Зураб Агирбов. Мы через такие, казалось бы, маленькие проекты, но их много. Дүрт күнің бойында барды қатнасушыларда өз қолқыларын соңына еткермеге, пайдалы кеңеслер алмаға, сұлып үймаға амалары болды. Ендігісі олардың арқайсысы, елған білімлерін құлланып, оны яшауған деректін қарынша екілер. Менің яным, түстің бүгін тағы да сағынтып әсімге.
Радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де вазірлегенлер звукорежиссер Ансар Кубанов, ем журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын, яхшылық паңалыңыз.